Қадірменді көрерменіміз, тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төріне жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Бізде қонақта Түркістан облысы Ордабасы ауданы адами әлеуетті дамыту бөлімінің әдіскері Сәрсенбеков Мұхитбек. Қош келдіңіз аға. Қалыңыз қалай? Қалай жеттіңіз? Жақсы. Тамаша. Мына енді бірінші сұрақтан бастасам, биыл білім саласында өзгерістер көп болды. Ал Ордабасында, Ордабасы ауданында қандай өзгерістер алып жатыр? Қандай? Иә. Қайсы сіздерге әсер етті? Жалпы, мынау бірінші осы эфирді пайдаланып, мына бүгін бірінші 42 білім күні, жалпы барлық ұстаздарды, барлық оқушыларды, жалпы халықты бүгінгі мерекемен шын жүректен Ордабасы ауданының атынан, Ордабасы аудандық адами әлеуетті дамыту бөлімінің атынан өз атымнан шын жүректен құттықтаймын, табыс тілеймін. Жаңа оқу жылында оқушыларымыз үлкен белестерден көрінуіне тілектеспін. Ал енді мынау жалпы біздің ауданымызға келетін болатын болсақ, бізде жалпы өзгерістер қазіргі мынау оқу ағарту министрінің бекіткен бұйрығы бар. 3 тамыздағы 348 бұйрығы. Осы бұйрықта жалпы жыл сайын бізде оқу жылын аяқтау 25 мамырда аяқтау болатын. Ал биылғы жылғы өзгеріс осы 31 мамырда соңғы қоңырау болады. Яғни 1 қыркүйекте басталып 31 тамызда аяқталатын болады. Сонымен бірге мынау сағат сандарына да пәндердегі сағат бөлінуіне байланысты да бірнеше өзгерістер де болып жатыр. Ол мынау қазіргі енді өздеріңізде әлеуметтік желіден түрлі ақпарат құралдарынан көріп жатырсыздар. Дене тәрбиесі пәнінің жаңағы бөлінбеуі, осы барлық сыныптарда да дене тәрбиесі пәні ешқандай бөлініп оқытылмайды. Бұған дейін ол жаңа ауылдық жерлерде 20 бала болса, ұлдар қыздар болып бөлініп оқытылып келген. Ал қазір бұл бөлінбейтін болды. Сонымен бірге орыс тілі, ағылшын тілі пәндері де бұған дейін 20 баламенен 2 топқа бөлініп оқытылып келген. Ал осы оқу жылынан бастап 24 және одан да жоғары бала саны бір класс, бір сыныпта болған жағдайда ол сол кезде ғана бөлінеді. Ал орыс тілі 24 бала және одан жоғары болған жағдайда жергілікті бюджеттің қаржысына сәйкес бөліну қарастырылған. Енді аға, осы жаңа оқу жылы қарсаңында бүкіл ел көлемінде мектепке жол акциясы өтті. Жалпы қанша бала қамтылды, неше өтінім түсті, соған толығырақ тоқталсаңыз? Жалпы біздің өзі аудан бойынша бізде 67 білім беру мектепте, жалпы білім беретін мектептеріміз бар. Онда 36887 бала білім алады деп отырмыз. Соның ішінде бірінші сыныпқа 3545 бала биылғы жылы қабылданып отыр. Ал енді осы 36887 баланың ішінде бізге осы тамыз айында бір ай бойына бізге осы мектепке жол республикалық акциясы өткізілді. Оның ішінде бізге жалпы біздің аудан бойынша біз осы мектептерден тиісті құжаттар жинаған кезімізде 5700-ден аса құжаттар бізге түсті. Соның ішінде бізге жалпы мемлекеттің облыстық бюджеттің тарапынан 128 миллион теңге қаржы қаралып, бюджет есебінен әр балаға 37389 теңгеден әр баланың жеке ата-анасының есепшотына аударылып берілді. Ол 3248 балаға төленді. Сонымен бірге енді біз ар жақта 5700 болатын болса, енді ар жақта тағы да қамтылмай қалған балаларымыз бар. Біз оларды осы тамыз айының ішінде демеушілердің есебінен біз қазір 700 баланы жалпы аудан көлемінде қамтыдық. Сонымен бірге әрбір ауыл округінің әкімі өзінің жаңағы ауыл округінде орналасқан елді мекендердегі жаңағы аз қамтамасыз етілген көп балалы отбасының балаларын 200-ге жуық баланы тағы қамтыды. Біз алдағы уақытта да біз осы 42 айының ішінде де мүмкіндігі болса, біз демеушілерді тағы да іздестіріп сондай ата-аналардың балаларын қамтуға тырысып жатырмыз қазіргі таңда. Түсінікті. Енді жаңа айтып қалдыңыз, 3000-нан астам бала бірінші сыныпқа барып жатыр деп. Бұл көрсеткіш бұрынғы жылдарға бұған дейінге қарағанда өскен ба, әлде бір өзгерістер бар ма? Биылғы өзі жыл сайын біздің ауданымызда бала саны өсімі болып отырады. Ол негізінен бізде мынау Шұбарсу ауыл округі бар. Осы Шұбарсу ауыл округіне бізден негізгі халықтың өсімі мына Өзбекстан Республикасынан қандастарымыздың көптеп қоныстануының әсерінен орын алып отыр.
жылдағыдан бізде 700-800 балаға аудан көлемінде 700-800 балаға жуық бізге жалпы көбейіп отырады. Бірінші сыныпта да жалпы өсім бар. Тамаша, мынау сағат саны қысқарды дедіңіз, мұғалімдер сағатты қысқарып отыр. Енді сол мәселе шешіле ме негізі? Қалай болып жатыр? Мұғалімдерге ауырыс тиген анық енді. Митингке шығып жатыр дедіңіз. Иә, ол дұрыс. Енді жалпы сағат саны қысқарғаннан кейін бұл жерде мұғалімдер жаңағы мұғалімдерге сағат саны азаяды. Біз бұны барлық әрбір мектепті жеке-жеке қанша мұғалім бар, қанша ол жерде класс сынып комплектісі бар, сол сынып комплектісінде қанша сағат бар, барлығына толық біз анализ жасап, ол бойынша әрбір мектеппен жеке-жеке жұмыс жасадық. Қазіргі таңда бізге бұл мәселелер бойынша сағат қысқарған мұғалімдерге біз қосымша жаңағы үйірме жұмыстарыменен, мысал үшін қазір біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес, мысал үшін мектепте шахмат үйірмелерін дамыту деген қолға алынып жатыр. Міне осындай мәселелерді біз қолға алып, біз осы жалпы бізде мұғалімдердің ешқайсысы жаңағы жұмыссыз қалмайды, ешқайсысы жұмыстан шығарылмайды. Жалпы сол мектепте мүмкіндігінше қамтуға тырысып жатырмыз. Ол тағы бір несі, мысалы үшін бір мұғалімде дипломда, қазір жоғары білім дипломын алған кезде кейде екі бірдей мамандық береді. Мысалы үшін химия, биология деген сияқты, физкультура, дене тәрбиесі, алғашқы әскери дайындық деген сияқты. Сондай кейбір сондай дипломы, жоғары дипломы бар мұғалімдерді, мысалы үшін басқа жаңағы сағат қысқармаған пәндерге ауыстыру мәселесінде қарастырып жатырмыз. Ал кейбір мына орыс тілі пәндерінде, мысалы үшін кейбір мектептерде сағат жүктемесі көп, бала саны көбейіп жатқан мектептер бар. Солардағы жаңағы жақын орналасқан елді мекен, немесе бір елді мекеннің ішіндегі жаңағы мектептердегі қай мектепте сағат саны жоғары, екінші бір мектепте жаңағы сағат саны жетіспей жатқан болатын болса, мұғалімдерді сол мектепке қарай жаңағы ауыстыру мәселесінде қарастырып жатырмыз. Жалпы бір сөзбен айтқан кезде ешқандай мұғалім, бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан мұғалім ешқайсысы жұмыстан шығарылмайды, бәрі жұмыспен қамтамасыз етілетін болады. Яғни орны басқа нәрселермен толықтырылады. Басқа штаттар мүмкіншілік болады, басқа сағаттар болады, солармен қамтамасыз етіп отырамыз. Заңға сәйкес. Түсінікті. Енді аға, осы облыс әкімінің тапсырмасы бар, 2025 жылға дейін жаңа мектептер салыну керек деген өңірде. Биыл қолданысқа беріліп жатқан жаңа мектептер бар ма, жалпы жоспар қандай? Жалпы біздің ауданымызда қазір 6 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Ең үлкені 600 орындық Шұбарсу елді мекенінде, одан кейінгісі 300 орындық, 200 орындық, 100 орындық мектептер салынып жатыр. Қазіргі таңда осы 6 мектептің осы жыл соңына дейін, 90 айында бізде 4 мектебі пайдалануға беріледі. Оның ішіндегі біреуі 4 күл елді мекенінде ПМК мөлтек ауданы деп атаймыз, сол жерден жаңадан мектеп пайдалануға беріледі 300 орындық. Одан басқа 3 мектебіміз қазіргі жұмыс істеп жатқан мектептерге жаңа ғимараттар беріледі. 300 орындық, 100 орындық, 200 орындық мектептер беріледі. Ал енді сол 6 мектеп қазір құрылыс жүріп жатқан, 4-еуі биылғы жылғы берілсе, 2-еуі келесі жылы 42 айында, 23 жылдың 42 айында пайдалануға беріледі. Сонымен бірге қазір мынау президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес мынау жайлы мектеп дейміз, комфортный школа. Осы бағдарлама қабылданған. Осы бағдарлама бойынша бізде қазір 4 мектептің құрылысын біз ұсынып отырмыз. Ол мынау негізінен жаңа мен айтып кеттім сөзімде, Шұбарсу елді мекенінде жаңа халық санының көп артуы. Біз осы жерге қазір 2,5 мың орындық мектеп құрылысын 2024-2025 жылға жоспарлап отырмыз. Сонымен бірге осы мынау ненің жекеменшік мектептердің желісін арттыру бойынша Шұбарсу елді мекенінен биылғы жылы біз жекеменшік Бақтөре бастауыш мектебін ашып отырмыз. Сонымен бірге тағы да 3 кәсіпкер бізге ниет білдіріп, қазір таңда құрылыстарын бастап, құрылыстарын жүргізіп жатыр. Келесі оқу жылында осы мектептерде пайдалануға беріліп, біз мынау Шұбарсу ауылындағы оқушы орны деген тапшылықты жоямыз деп отырмыз. Оның ең үлкені Сея білім жауапкершілігі серіктестігі осы күні осы бір 4-5 күн бұрын қазы қағылып басталды. 1750 орындық үлкен жаңағы комфорттық мектеп салынып құрылысы басталды. Осы мектептермен біз арғаты жұмыс істейміз. Сонымен бірге жаңағы жайлы мектеп бағдарламасы бойынша Бадам елді мекенінен, сосын кейін Темірлан елді мекенінен және мынау Ақбұлақ елді мекендерінен осы жаңағы жайлы мектеп. Бұл жайлы мектептің ішінде
жаңағы мынау заманауи құрал-жабдықтар білімге оқуға арналған заманауи құрал-жабдықтар оқушыға барлық жағдай жасалынатын мектеп болады ол жерде. Жалпы Ya ага, жаңа айтып қалдыңыз, ә, жеке мектептер де салынып жатыр деп. Жалпы жеке мектептердің үлесі қандай? Қанша жеке мектеп, қанша мемлекеттік мектеп бар аудан бойынша? Жалпы мен жаңа айтып кеттім, аудан бойынша бізде 67 мектеп бар. Жалпы білім беретін мектеп. Оның ішінде 50 мектебіміз жалпы орта мектеп, яғни 11-ші сыныпқа дейін білім беретін мектеп болса, екеуі негізгі 9-ші сыныпқа дейін білім береді. 13 мектеп Бұл бастауыш мектептер, яғни бірден 4-ші сыныпқа шейін береді. Сонымен бірге екі жекеменшік бастауыш мектебіміз бар қазіргі таңға, бүгінгі таңға іске қосылып. Біреуі былтырғы 2021-2022 жылы іске қосылса, биылғы жылы бір мектебіміз Шуарсу ауылындағы Бақтөре бастауыш мектебі, жекеменшік мектебі іске қосылып отыр. Қазір екі жекеменшік мектебіміз бар, 65 мемлекеттік мектебіміз бар. Мынау енді мектептердің техникалық базасы қандай? Иә, соларға тоқталып өтейік. Мектептердің техникалық базасына келетін болсақ, енді біз мынау 65 мемлекеттік мектебіміздің 46-сы типтік үлгіде, яғни кәдімгі арнайы жаңағы жобамен салынған мектептер. Ал қалған 19-ы ыңғайластырылған мектептер. Яғни жалпы ол жерде спорт зал немесе жаңағы акт залдары жоқ. Осы бізде 46 мектепте қазіргі таңда жалпы химия, физика, биология, яғни кабинеттермен жабдықтау. Енді қазір 2013 жылға шейін бізде осы кабинеттер беріліп келген. Енді алдағы біз облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасына сұраныс беріп жасап отырмыз. Осы мектептерге осындай химия, биология, физика кабинеттерін, мультимедиалық кабинеттермен жабдықтау жөнінде. Ал қазіргі таңда бізде 7 мектебімізде робототехника кабинеттері бар. Бұл робототехника кабинеттері осы жаңағы информатика пәні мұғалімдері оған арнайы өзіне бір жаңағы не берілген, штаттық бірлік берілген. Сол штаттық бірліктегі мұғалім оқушылармен түрлі конструкциялық заттар жасап, құрастыруға үйреніп жатыр қазіргі таңда. Сонымен бірге Темірлан орталығында Амангелді деген Амангелді атындағы жалпы орта мектебіміз бар. Ол мектепте бір кабинетіміз IT кабинетпен жабдықталған. Енді осылай жыл сайын біз енді бөлінген қаражаттың көлеміне қаратай материалдық техникалық базаны нығайтып отырамыз. Алдағы уақыттарда да осындай жұмыстар атқарылатын болады. Ал енді мынау мектептерде үш ауысымды мектеп мәселесі бар ма, иә, аудан аумағында? Немесе барлығы жаңағы екі ауысыммен толық қамтылған ба? Бізде жалпы жаңағы 65 мектептің бізде қазір биылғы оқу жылында бір мектебіміз үш ауысымға өтеді деп отырмыз. Себебі жаңа айтып кеткен тағы да қайталап отырамыз. Шуарсу елді мекенінде бізде Исламқұлов атындағы жалпы орта мектебіміз бар. 2010 жылы 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасыменен салынған мектеп, 1200 орындық мектеп. Бұл жерде қазір 4000-нан аса бала білім алып жатыр. Міне осы мектебіміз біздің шаусымдаға өтіп отыр қазіргі таңда. Біз енді бұны қалай шешеміз деген кезде, біз осы жаңағы негізінен жекеменшік мектептердің желісін арттыру арқылы, біз осы мектептердің алдағы жылы, 23-ші жылы, біз Шуарсу ауылындағы жалпы мектептердің бала сыйымдылығын, толымдылығын азайту үшін осында жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа да айтып кеттім, 1750 орындық үлкен мектеп салынып жатыр. Сонымен бірге тағы да 200 орындық, 250 орындық, тағы да екі кәсіпкеріміз, 300 орындық, тағы бір кәсіпкеріміз мектепті салып, осы екі мектеп осы жаңа жылға дейін тағы да іске қосылады деп отырмыз. Жекеменшік мектептер, осылардың есебінен біз осы үш ауысымдылықты жоямыз. Бізде қазіргі таңға бір мектебіміз осы Исламқұлов атындағы жалпы орта мектеп Шуарсу ауылында орналасқан. Оқимын деген жастарға мүмкіншіліктер жаратып беріп жатсыздар. Ал оқушылардың жеткен жетістіктері қалай болып жатыр? Оқушылардың жеткен жетістіктері біз енді өткен 21-22 оқу жылында біз аудан көлемінде жалпы республикалық олимпиадалардан бірнеше орын алып отырмыз. Мынау Қараспан ауыл округіне қарасты Ақжол елді мекенінде Жамбыл деген Жамбыл атындағы жалпы орта мектебіміз бар. Оның жаңағы 5-6 сыныптар арасындағы республикалық пәндік олимпиадада республикада жоғары дәреже көрсетіп бірінші орынды иеленді. Сонымен бірге осы жаз айында мынау Түркия мемлекетінде
mental arifmetikadan үлкен олимпиада болды, халықаралық олимпиада. Сонда, мынау Шварц ауылында достық жалпы орта мектебінің оқушысы бірінші орынды иеленді. Ментал арифметикадан. Сонымен бірге осындай енді республикалық көлемде біздің 4-5 жетістігіміз бар, пәндік олимпиадалар бар. Мына Абай оқуларынан өткенде осы жаз айында Нысанбайұлы жалпы орта мектебінің оқушысы жоғары дәреже көрсетіп келді республика көлемінде. Сонымен бірге мынау спорттық жаңағы жарыстар бар. Бізде жалпы осы бір оқу жылының ішінде бізде республикалық облыстық деңгейде 10 жаңа командамыз, мынау футбол, волейбол, басқа да жаңағы тең бұлдоп деп жатады, басқа да түрлі жарыстардан 10 командамыз облыстық деңгейде жоғарғы бірінші, екінші орынды иеленді. Соның ішінде 2 командамыз республикалық дәрежеге шығып, мынау Шварц ауылында Ынтымақ жалпы орта мектебінің қыздар командасы республикадан бірінші орынды иеленді. Міне осындай енді түрлі жетістіктеріміз бар. Алдағы уақытта да біз енді бұны тоқтап қалмай, біздің ұстаздарымыз аудан көлеміндегі әлде де жоғары бектерді көрсетеміз деп ойлаймыз. Мынау енді біздің бағдарламамыз соңына таяп қалды. Оны осы тұста көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Жалпы жаңа алғашқы кезде де айтып кеттік, бүгін үлкен мереке. Сондықтан біздің еліміздің болашағы жастар. Осы жастар, ертең жастарға білім беру арқылы біз ертең дамыған, үлкен дамыған мемлекеттердің қатарына қосыламыз. Сондықтан менің айтатын тілегім, оқушыларымыз жоғары биіктен көрінсін. Алдағы келе жатқан келген оқу жылымыз құтты болсын. Оқушыларымыз жоғары биіктен көріне берсін деп тілеймін. Иә, аға, сізге де келіп бізді құндақпармен бөліскеніңізге, уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Аудандағы оқушылардың жетер жетістіктері көп болсын деп тілейміз, тек жақсы жаңалықтармен жолығайық. Үлкен алғыс білдіреміз.